Сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Гауһар каналы, достар. Бүгін бізде бір новый видео деп қойса, иә. Короче, бізде бүгін менде осындай модтар бар, қазір көрсетейін, егер қосылса. Қазір, қазір, қазір. Ой, менде уже сәл қатып жатыр. Так, міне, қосылды, осындай модтар бар. Міне, осы мод арқылы осы менің кузницамды сәндейтін боламыз и осы кузницада өмір сүреміз. Короче, и мен бірінші сыртын сәндегім келіп тұр. Мынау сыртындағы мындай заттарын, кәдімгідей сол, так, кімдер бар? Компот, солардағыдай мына кузницаны да не істейміз. Осылай бұзамыз. Шатырын. Оларда ондай шатыр жоқ. Мен қасымда Дулат қосылды. Ол да, Дулатта менің қасымда кузницасы бар. Соны бірге сәндейтін болады. Достар, мен осындай шатырын бұзып былай істеп қойдым, міне, өте әдемі көрінеді. Так, ендігіде, достар, енді мен нақты осы сынып тұрған, мен ана басқа ауылға көштім, себебі мына жақта есік тұрады, достар, мен қорқынышты. Мынау мынандай жерлерді енді бұзып булыжникке айналдыру керек. Мен мына жақта булыжникке жетіп, булыжникке тез айналдыра салайық. Ішіне тоже мен әлі сәндеген де жоқпын. Е, алмаз ғой. Достар, выживать етсе күшті ғой. Газ, газ, газ. Достар, мен осылай мынау үйдің шетіндегі булыжниктарды кішкене болсын андай бұзып, осы жерлерді өйтіп босатып қойғым келіп тұр, себебі өте андай көп орын алып тұр. Так, достар, осындай көп видеолар шықсын десеңіздер, лайк басып, комментарий жазып кететін болыңыздар. Біздің арнада 14 подписчикке жетті, мен оған өте қуаныштымын. Ал ендігіде тездетіп 50, 100, даже мыңдаған подписчикке жеткізіп тастайық. Міне, осындай шықты. Ой, мына жерін андай қылып айналдырмаппын ғой. Так, осыдан кейін, так, ішінде әлі бар екен, достар, мен көрмеппін. Так, одан кейін болды да. Давай. Всё. Ішін біз осындай қылып, короче, әдемілейміз. Қандай қылып екенін білмеймін. Факелді бұзып тастаймыз, мынаның астында тоже бар екен. Мен өзімнің андай идеяммен әдемілеймін, себебі андай мен, мен идеяларды білмеймін. И мен мойыма тастап жүрмеймін. Мына заттар не екенін білмеймін, короче. Бұларға мән бермей ақ қояйық. White box дейді, мынау, короче, бот. Мына, короче, сондай заттар ғой. Ең біріншіден бізге төсек керек, иә. Бұл жерде төсек жоқ, сондықтан да біз төсек аламыз. Менің каналымда мен өзім көк түсті жақсы көремін, сондықтан да көк түске арнап боламыз. Міне, осылай бұл кровать көк болса, мынау ударский болып кететін сияқты. Ну, та розовый ала салайық. Пикми емеспін. Короче, осындай розовый кровать алдық. Бұл жерге емес, достар, мына жерге қойсақ. Міне, осы жерге қойсақ, әдемі кететін сияқты. Біреу қояйық. Міне, әдемі кетті. Енді бізге жарық керек. Жарықты андай не істеу үшін бізге бір так. Қандай блок қойсақ болады, достар? Так, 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 так. Бұл кузница өте кішкентай болғандықтан, енді, құдай қаласа, бір биг YouTube хаус соғатын боламыз, достар. Сол кезде үлкен қылып соғатын боламыз. Әзірше бұл кузница өте кішкентай. Мен таңдай келе осы шкафты таңдадым. Өте андай кішкентай екен, егер бұл мына жерге тұрса. Міне, тұрады екен, әдемі тұр. Енді біз мына жерден тоже розовыймен таңдай салайық. Жарық береді. Берсе жарық. Мен беремін бәлде оған. А, мен береді екен. Короче, осындай жарық таңдадық. И біз мына Так, одан кейін картиналар таңдайық, достар. Мынау неде? Майнкрафттағы картиналар вообще біртүрлі, маған вообще ұнаған жоқ, достар. Сондықтан да бір картина таңдайық. Осы бір кішкентай әдемірек болсын. Әдемірек болсын, достар, бір кішкентай болсын картина таңдасақ. А, осы Мона Лизаны таңдайықшы. Мона Лиза әдемірек көрініп тұр. Мына жерге бүйтіп қойып қояйық Мона Лиза. Ой, не очень екен. Сөзімді қайтып алдым. Хи-хи-хи-хи. Так, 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 так. Осы сурет әдемі деп ойлаймын. Қандай бір даланың не вайбын беретін. Бұл жерге емес, достар, лучше осындай жерге қойған жақсы. Так, одан кейін заттарымызды кетіріп тастайық. Так, одан кейін так, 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 так. Достар, қандай заттарды қояйын, мен миыма келмей жатыр, мүлде, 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 достар. Так, осындай кішкентай подаркаларды қойып қояйық. Андай жаңа жыл келді ғой, жаңа жыл өтіп кетті даже. Так, осындай бір розовый лау подаркаларды алайық. Мен, достар, негізі розовый түсті жақсы көрмеймін, көк түсті очень люблю, но көк түс андай слишком андай ұлдарский, мужской болып кетеді да, достар. Сондықтан да, так, үйде да қандай немен кішкентай болсын кухня істеп қояйық, иә. Так, осындай кішкентай заттарды алайық, көп болып кетті. Так, газ бар ма? Газ. Бұл жерде газ бар ма? Так, осындайды алайық. Так, газ, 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 газ. Мына жақта мынау не? Virtual duct дейді. Мына virtual duct. Ана әжетханаға арналған заттар ғой. Бұл пап дейді, короче. Мына жақта әжетхана. Мына жақта, короче, андай неге арналған ғой? Неге? Короче, білмеймін, достар, не алатынымды холодильникке. Vertical dust дейді. Не екенін білмеймін, достар. Аудармасын вообще біліп тұрған жоқ. Ағылшынды қанша оқысам да. Бұл жерде андай fridge деген жоқ екен. Достар, енді біз мына жаққа осыны бүйтіп, мынаны бүйтіп қояйық. Типа андай тамақ пісіруге арналғандай, иә. Мына картинаны бұза салайықшы. Керек емес. Ха-ха-ха. Ішіне бір бәле салуға бола ма? Болмайды екен, достар, өкінішке орай. Короче, достар, болмайды екен. Бұл модтан кәдімгідей көңілім қалды. Так, содан кейін мен уж ана телефон қатып жатыр, себебі мына жақта көп андай мындай модтар бар екен. Артқы дауыстарға мән бермеңіздер, достар. Өйткені артта менің інім ойнап жүр. Так, мына жаққа бір кім Нұрлан қаландағыдай мына жаққа бір глобус емес, андай не пианино қояйық. Бірақ кішкентай болып кетпесе. Мына жаққа кірген бетте пианино шығады. Кішкентай шағын үй ғой. Так, одан кейін так, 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 не қойсақ болады? Так, ананың үстіне бір үстіне бір өтірік-өтірік заттарды қоя салайық. Мына копи дейді. Копи чау. Үйін екен кәдімгідей. Енді не қойсақ болады, достар? Ешқандай жоқ әзіршеге біздің үйде мини портал. Нетте, короче, кішкентай кішкентай ойыншықтар ғой. Басқа бізде жоқ. Мынау гирлянда іле салайық. Крисмас болып тұр екен. Такс. Достар, яқта мен інім андай кішкене пожар қылып тастады үйін. Лаваны алып тастады. Лаваны аламын деп бүкіл үйін пожар қылып тастады. Тере, қоп қоя терезесін қараңыз. Так, короче, қазір ол менің үйіме қарап соғады. Видеоның соңында қалай соққанын көресіздер. Так, мен оны күтемін ғой. Осыдан кейін андай гирляндтарды бүйтіп өтірік болса іліп қояйық. Бір-біріне жалғаспай ана гирляндтар немене пәле. Осындай гирляндтар жетеді. Негізі мен 1.17 версиясын өткізуді қалағанмын, но, достар, 1.17 версиясы мен телефоныма келмейді екен. Так, арттағы достар, мән бермейміз, айтып қойғанымдай. Мынау, так, бұл мынандай. Так, так, так. Мен осындай көбіне андай ножницалар алдым. Мен пышақтар деп айта алмаймын, в общем, андай не ғой. Не істеймін? Ой, ой. Я боюсь, боюсь. Короче, мынау не спикер дейді. Так, спикер, спикер, спикер. Бізге кілем бар ма? Кілем. Лудо. Шахмат бар екен, осындай заттарды бүйтіп өтірік болса андай әдемі қылып қояйықшы. Сабақ, типа сабақ оқиды деп ойлап қалсын деген дейді. Мынау бір неуютно болып қалды ше, сабақ. Сабақта құтыла алмай жүргенде да. Короче, басқа зат алсақ. Үйіміз кішкентай қой, сондықтан көп заттар сыймайды дегенде, достар. Қандай заттар аламыз? Ол заттар аз ше. Такс, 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 так, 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 так. Фенди KZ Майнкрафт алмаз деп видео шықты. Фенди молодец, дами бер. Так, короче, осындай андай, ой, бұл не өте көрініп қалды, андай көрінбей қалды дегендей да. Мына жақта тұра берсін, короче, мына жақта орны әдемі. Мына жақта, мына жақта тұрсыншы, әдемі тұр. Такс, такс, достар. Так. Қандай заттар қойсақ болады, достар? Біздің үйімізде аз ақ заттар ғой. Заттар. Біз аз, аз заттар. Газ. Достар, мен андай вешалка қосайын деп шештім үйдің алдында да. Так, стоп. Менің үйімнің алдында не болып жатыр? Достар, не болған мына жақтарға? Достар, мен осындай қылып жерді босатып қойдым. Бұйырса бұл жерге магазин, анау мынау заттар соғатын боламыз. И мен үйіме кірсейін, бағана мен інім андай бұзып жіберді. Үйімді сондықтан сәл андай не істедім. Міне осы кіргенде жайтты осындай не тұрса, міне осылай кіресің, бүйтіп ұйықтайсың, тұрасың, тамағыңды ішесің, кетесің. Короче, осындай. Ал, достар, үйімізді бағалап кетіңіздер. Бұйырса осындай, так, бұйырса так, қай жерге болса болады. О, екінші арал бар. Да, бұйырса ана аяқты бұзып, немесе ана аяқтарға, немесе ана, тура ана жерге, андай үй салсақ болады. Мынау менің інімнің таңдаған үйі, бағана үйім бұзып маған қалдырып кетті. Үйі слишком тар екен, мен бұған баға бере алмаймын. Әлі істеп жатыр. Так, достар, мына жақта жер. Келесі бөлімде магазин соғамыз. Бұл деревня 13 деп айта алмаймын. Себебі деревня 13 бұл бұндай болмайды. Деревня так 7. Деревня 7, короче. Так, сіздер түсінген боласыздар да. Так, осы жерлердің бәрін андай дұрыстап, андай әдемілеп қояйық. Келесі бөлімде осы жерге дәу қылып Г деген, G деген магазин соғамыз, короче. Гауһар G каналы сияқты, короче. Так, міне осындай видео шықты, достар. Бәріне ұнаған шығар деп ойлаймын. Достар, осымен видео аяқталды. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, осы видеоны достарыңызбен таратыңыздар. Ал, всем пока. Ал менің үйімне обзорды келесі бөлімде түсіретін боламын, себебі видео өте ұзақ болып кетті. 13 минут дегендей. Всем пока.